Әр учаскеге бекем болайын. Қазір бүкіл су, нөпір су қалаға келе жатыр. Ең үлкен салмақ енді қалаға түседі. Біз қазір мынада неден қарап отырып, мысалы Атырауда 1 сантиметр көтердік күніне. Әрине, 1 деген сантиметр жақсы болар, бірақ ертеңгі таңда, мысалға, әлі Махамбет өткен жоқ. Махамбеттен кейінгі су бізге келгеннен кейін бізде жайықта тек қана бір арна Махамбеттікіндей жайылмайды. Сондықтан бұл судың барлығы үлкен қысымменен біздің арнаға құйылғанда арнамыз резко көтеріледі. Сондықтан кезекшілерге түсіндіріп беруіміз керек. Қандай жағдайда, қандай жаңағы мәселелерде хабар беру керек. Ол бізге әбден бөгетті жарып кеткеннен кейін хабар беру керек емес қой. Мысалға дамбының өзі ыза тартады, уже сулана бастаған жерлер болады. Сарыөзек пен Соколов біздің негізгі защитный сооружение. Ол жерде міндетті түрде біз бақылауымыз керек. Соколовтың бойына да қазір толығымен қойдыңдар ғой, Ерусланды. Сарыөзекке де жаңа қойды. Потому что анаған Берін жоламан жету үшін, например, бізге біршама уақыт керек етіп отыр. Сондықтан жақын жерлерінде кәдімгі группа техники кісілерінің барлығы тұру керек. Қазір уже бізге қалаға деген күш салмақ әріптестер көбейеді.